Шымкенттік шенеуніктер жемқорлық жасаудан жарысып жатыр. Жыл басынан бері 29 мемлекеттік қызметкер қылмыстық жауапкершілікке тартылған болса, оның 16-сына сот үкімі шыққан. Бұл туралы бүгін қоғамдық кеңестің отырысында айтылды. Қызметін пайдаланып, олжаға кенелгісі келген мемқызметшілерді кеңес мүшелері сынға алды. Тақырыпты тілшіміз Мақпал Рысбаева жалғастырады. Шымкентте парақорлық жайламаған сала кемде-кем. Статистика қылмыспен күресуі тиіс. Құқық қорғау органы өкілдерінің жемқорлар көшін бастап тұрғанын көрсетеді. Құрылыс, білім, денсаулық сақтау, салық және жер қатынастары салалары да былыққа белшеден батыпты. Сыртқы тексерулер жүргізген антикорлықтар кеңес мүшелеріне шымкенттік шенеуніктердің қылмысқа барған әрекеттерін бүге шігесіне дейін әшкерелеп берді. Мемқызметшілердің бірі параны ақшалай, енді бірі заттай алып, құзырлардың күдігін елінген. Күдік тоғызғандардың 40%-ы әртүрлі деңгейдегі басшылар дейді салаға жауаптылар. Мәдениет саласында мемлекеттік сатып алуды жүзеге асыру кезінде бір көзден тікелей жеткізушіні таңдаумен байланысты жүйелі кемшіліктер бар. Мемлекеттік сатып алу тәсілі негізсіз айқындалады. Шарттардың құны ұлғайтылады. Тиісті емес техникалық ерекшеліктер орналастырылады. Осы уақытқа дейін шарттарды қағаз түрінде жүргізу практикасы орын алып келген. Осыған дейін тіркелген қылмыстық істерге қатысты қабылданған шаралардың нәтижесінде мемлекет қазынасына 1 миллиард 607 миллион теңге өтелген. Тиісті департамент жыл басынан бері 63 қылмысты әшкерелепті. Қылмыстардың басым бөлігі пара қорлық пен ақша жымқыру дейді департамент басшысының орынбасары. Заңсыз сыйақылар құжаттарды рәсімдегенде, оң қорытынды бергенде, қамқорлығы жұмысқа орналастырғаны, қылмыстық істерді тоқтатқаны және әкімшілік хаттама толтырмағаны үшін алынуда. Департамент өкілдері қоғамдық кеңес мүшелерін сыбайлас жемқорлықпен күресуде күш біріктіруге шақырды. Ал кеңестегілер антикорлықтарға қылмысты әшкерелеумен ғана емес, алдын алу шараларында пысықтау қажеттігін ескертті. Мақпал Рысбаева, Әлем Әлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.